Бұл менің ММА'ге шыққанымдан бері менің 2 жолғы UFC-нің бывший чемпиондарымен ұшытам. Біріншісі 2015 Алаш Прайд ұйымында болған, Шуничи Шимидзу деген японецпен ұшқам. Азыр бұл екінші боец UFC болып отады. Иншаллах, бары Аллахтың қолында, Аллахтың планымен болады. Иншаллах, барыңыздарға рахмат чоң. Ал дәл осы MFC-ге келетін болсақ, бүгінгі дебюттік турнирін өткізіп жатқан лигаға қатысты өзінің алдағы уақытта жоспарын қандай? Алдыңғы келешегім бе? Дәл осы лигада алдағы уақытта өнер көрсетесің бе? Чемпиондыққа үміткер болғың келе ме? Сондай моменттерді айтып кетсең. Иншаллах, мен шул бывший боец, бывший UFC Жұмабек Турсунды қойғанда Аллахтан сұранып, жақсы даярданып, ушул организация бірінші жол өтіп атса, ушул организацияда ұршып чемпион болғым келем деп ниет қылғам. Медет ағаға да Алла разы болсын, шындай чоң организацияны ұйыштырып өткізіп жатқанына рахмат чоң. Еділ бауырың екеуің бүгін қырғыз елін біраз қуанып қалдыңдар. Енді өз еліңе, өз жанкүйерлеріңе жолдайтын сәлемің болса, сөз кезегі сенде. Мен азыр ушул тапта көріп, прямой эфирден көріп жатқан бір туғандарыма, достарыма, қырғыз еліме ассаламу алейкум барыңыздарға терең разышылық. Мені қолдап, дайымна жанымда вес қудырып, тремка қылдырып жүрген Қален досым, саға Алла разы болсын досым. От души рахмат саға, Қален.